Мына білмеймін мен сіздерді. Қорғалшықтықтарды көрсем бір өзімнің туғандарымды көргендей қуанамын. Мамам жаным ашиды. Сіздің сонау Қарағандыдан үлгеріп сағат 4:30-да келгеніңізге мың алғыс. Және де сізге сый сияпатымыз бар 10,000 теңге. Иә, спонсоры Дастан аға. Демонда аға қысарып кеттіңіз ғой. Сіздің қызарғаныңыз бірде білінеді аға. Иә, 10,000 теңге берсеңіз. О, қазір беріңіз, қазір. О, бар екен. Рахмет, келіңіз, келіңіз. Ой, апай, алғанша ұяласың, алғаннан кейін қуанасың деген алыңыз. Алыңыз, рахмет. Иә. Алыңыз, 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 алыңыз. Атыңыз кім дедіңіз? Арнагүл, ұмытпапты әйтеуір десең. Иә, отыра беріңіз, Арнагүл ханым. Аға бәрі дұрыс па? Нормально ма? Отлично, конечно, отлично. Өзіңіздің қалтаңыздан шыққан жоқ. Иә. Иә. Сол айтам. Аға, сізде нормально ма? Настроение бәрі дұрыс па? Аға, бәрі дұрыс па? Су іш беріңіз. Не айтып отырсың? Емеймен жарысып сөйлеп отырсың құрсын. Сенде сабақ үйретіп жатқанда тыныш отырамыз ғой осы. Алдарыңа шлепа қойып, а? Отыр тыныш. Жыртың жыртың не ол? Тойда отырғандай бір адам. Астанаға 2011 жылы келгенде ең алғаш қолға микрофон ұстап, осы тойға шығып, ең алғашқы рет осы қорғалжындықтардың тойын басқарған. Содан бері жақсы көремін. Ал қыздар, таныс болайық, шеттен сұрап шығам, мұқият болыңыздар. Көп құрсақ көтерген анаға сый сияпатымыз бар. Ал енді мен енді жастарынан бастайын деп тұрмын да, отау құрғаныңызға неше жыл? 8 жыл. Неше құрсақ? 4. 4, қол соғайық. Болды, болды. 4 құрсақ, 8 жылда, 2 жылдан аралдай мала десе. Через год, через год деңізші. Жақсы ғой. Аха. Неше жыл? 18. Мына жақсы 8, сіз 18. Неше құрсақ? 4. Сіздің 18 жылдан 8 жылда ұрып тастады, көрдіңіз ғой, иә? Осылай болу керек та, сіз Құдай қаласа, бір қол соғып құшымет деп қойыңыздар, мынау сізге. Иә, әлі жаспыз Құдай қаласа, иә. Иә, күйеуіңіз жақсы көріңіз, иә. Отыра беріңіз. Сәлем бердік. Неше жыл тұрмысқа шыққаныңызға? 26 жыл қол соғып қойыңыздар. Неше құрсақ? 4. Төртеу деп қояды ғой қартаңыз. Ә, отыр бәрі. Міне, 8 жыл міне. Жаста әлі махаббат болады, оты лаулап тұр да әлі жастар да жастар. Сәлем бердім, неше жыл? 32 жыл. Қол соғайықшы. Неше құрсақ көтердіңіз? 4. Не, бәрін келісіп алғансыңдар ма немен? 4 де 32 жыл. Уақыт созылып бара жатыр, бала көбеймей жатыр ғой. Бір қол соғып қошемет деп қойыңыздар, отырыңыз, келіңіз. Тамаша, балаларыңыз құмыршасымен берсін Алла. Неше жыл? 15 жыл. Неше бала? 4. Тағы 4 бар ма мынарада? Отырыңдар шай бар е. Миыңды ашытпай. Отыр бар. 5-6 туғанда келесіңдер бар. Не? 4. Не қазір осы жерде 5 болып кетпей шығар енді. Отыр бар мен деп ашытпай. Жыл аз ба? Сәлем бердік. Неше жыл? 20 жыл. Иә, 20 жыл. Неше жыл бала? 4. Не айты ғой, ұялып тұрсын. Отыр бар. 5 деп айтасам аппын. Күйеуіңнен өліп таяқ жейін деп тұрсың ғой. 5-шісі кімнен деп. Сәлем бердік, айтамыз қазір. Сәлем бердік. Неше жыл? Негізі 7 жылда 4 туған. Дейді, негізі 7 жылда 4 туған бірақ дейді, бірақ ұнағыл дейді, бірақ 12 жыл, 7 жыл болғанға дейін 4 балаңыз болды. 7 жылдан кейін 12 жыл, 5 жыл не болды, күйеуіңізбен ұрысып қалдыңыз ба, десе отырыңыз. Бір қол соғып қошеметте қойыңыздар. Тамаша, жассыз қой әлі.
Қазақтың санын көбейте беріңіздер. Қол соқ. Жаңа төртеу ма? Бесеу. Бесеу! Уа! Неше жыл? 25 жыл. 25 жыл? Нормально. Главное, бесеу әйтеуір, бесеу. Кім айналайын, келін жан, сен жассың ғой, Құдай қуат берсін, бір қол соқ, қошемет деп қойыңыздар, келін деп қойым, маған жеңге болады ғой. О, келіңіздер. Кім, сен былай барасың ба? Келіңіз, сәлем бердік. Не мәссің? Қайт шықтыңыз ба? Сәлем бердік. Неше жыл тұрмысқа шыққаныңызға? Омытқа. 34 жыл. 34 жыл. Неше бала? 6. 6-ау! Құдай-ау, 6 бала. Кәдімгідей өзімнің балаларымдай қуанып кеттім ғой, құрсын. Иә. Мынау сізге. Құдай қаласа, шамалы еңбек етсеңіз 7 баласыз. Құдай қаласа, иә. Жолын берсін. Бір қол соғып қойыңыздар. 6-ау, ей жаным. Содан кейін екен ғой, 6 балаға айғайлаймын деп дауыс кетіп қалған, иә. Оңай емес, келіңіз. Қол соғып қойыңыздар. А, сіз осы үйдің емес пе? Сіз, иә, келіңіз. Мен мәссіз. Неше жыл? 26 жыл. Неше бала? Бесеу. Кішкене қабілет тұр қой мына жақтан. Иә, бір қол соқ, қошемет деп қойыңыздар. Құдай қаласа, мына. Иә. Бала денсі, а? Бала денсі керек болады. Қол соқ қойыңыздар. Жаным, мәшін жеңгелерім ғой, қол соғыңыздар, келіңіздер. Неше жыл? 32 жыл. Неше бала? Бесеу, тамаша, қол соғайық. Әйтеуір хотя бы жаңа төртеуден көтерілдік қой былай қарай. Иә, соның өзіне қуанып жатырмыз. Жұмысты болсын той. Келіңіз. Неше жыл? 30 жыл. 30 жыл ма? Өзің 30-да сияқтысың айналайын. Иә. Неше бала? Бесеу. Бесеу. Қол соғайық, ағайын. Мынау сізге. Осындай шу той жұмысты болсын. Ей, жандарым-ау, жандарым. Тяжелая артиллерия. Келіңіздер. Апа. Иә. Кім жаймен отыра бересің ау деймін жақта. Қалжыңдап жатырмын. Апа, неше жыл отау құрдыңыз? 51 жыл. Қошемет. Жасыңыз нешеде? 57. Мына апам тұрмысқа шыққанда 6 жасар болғансыз. Иә. Апа, неше құрсақ болды? 5. Қол соғайық. Апа, араға 10 жыл салдыңыз ба, не істедіңіз? Құдай ғұмырыңызды ұзақ етсін. Бала шағаңыздың қызығын көріңіз. Немерелеріңіз нешеу? Немерем? 12. 12 естіп жатыр құшы кәдімгідей 12. Солармен көбейіңіз апа. Қол соғып құшыметтен қойыңыздар. Апа, деніңіз сау болсын. Алтын құрсақты аналарым ғой. Қол соғып қойыңыздар. Апа, жайғаса беріңіз. Апа, неше жыл отау құрдыңыз? 45. Атам бар ма? Бар, тамаша, қол соғайық, қошеметтейік. 45 жыл. Апа, неше бала? 5 жыл, последний бала мәскеріне. Бір қол соғайық, қошемет міне. 5 баласы. Ел бұл алдында борышын өтеп жатыр. Аман есен қасыңызға оралып, Құдай қалса, қуанта берсін апа өзіңізді. Иә, қол соғып қойыңыз апамның құрметіне ағай. Мынау сізге. Иә, тойдан тойға жете беріңіз. Ғұмырыңыз ұзақ болсын. Апа, неше жыл апа тұрмысқа шықтыңыз? 53 жыл. Қол соғайық. 53 жыл. Бүгін кештің алды болып тұр. Апа, неше балда? 7 балда. 7? Ей, жаным апа, келіңіз апа, келіңіз. Иә. Құдай қуат берсін апама, қол соғайық. Махаббат қой, шіркін, махаббат қой, махаббат. Әмин апай, қош келдіңіз. Неше жыл ағаммен отау құрбандарыңызға? 41 жыл, қошеметтер қойыңыздар. Әмин апай, неше бала? 6. 6, қол соғайық. Дендері сау болсын, ғұмырлары ұзақ болсын, Құдай қаласа, иә. Ападай келіңіз. Не болып, мына апам жетеу деп еді, настроениеңіз түсіп кетті ма? Неше жыл апа тұрмысқа шықтыңыз? 45 жыл, қол соғайық. Неше құрсақ? 7. 7! Немерем бар. 18 немересі бар. Сізде неше немере? Әжептеуір бар. Әжептеуір бар, кім біліп?
қол соғайық, қошеметтейік. Қол соғайық, қошемет. Немере тойшыны білмейсің, 18-ден көп па? Көп деп қой. Максим менің енем. Енеңіз ба? 30 ай бар, несеп тұрсын онда? Енесімен жарысып тұрған есімдер еді? Отыр бар, елеген келісін. Бірақ Максим енем деп қой. Еші саған балас күйеуін туып береді еші қадында. Бір қол соғайық, қошемет. Не деген апа? Ана кісі 18 немеремді бар деп мақтанып тұр, 18-ді сіздің шөбіреңіз екен ғой. Болса, оңыздар. Әжепте өргі деп қат байқамаған ғой өзім келін тұрған. Апа, жәнім апа, деніңіз сау болсын апа. Мынау сізге. Сізге сосын 10,000 теңге сыйлығымыз бар. 10,000 теңге. Апа, 10,000 емес. Қаз көп балаларға 27,000 беріп атыр ма? 27,000 теңге сыйлығымыз бар, апа. Өкімет бермеген 27,000 біз береміз, апа. Спонсоры Дастанаға. Дастанаға, апа асықпаңыз. Дастанаға қайда? Міне келатыр, міне келатыр. Өзсіз қой Дастан. Апа, мына шапан. Рахмет, рахмет. Я-я, рахмет, рахмет. Кім? Азия? Үйтіп айна алдамаңдар, 27,000 теңге бер. 27,000, апа кетпеңіз, тоқтаңыз. 27,000 бер дейм. А? Керегі жоқ. Ай, ана немерелер, шүгірлерге бересі ғой. Кім? Қасым шеши ба дейді. Е болды, аға көмектеспейсі ба? Көмектеспейсі, не болды, талсынды ба? Берсеңші. Ой. Сабыра жаса жіберіңізді. Барма шықты. Қол соғайық, қол шөметтейік. Апа! Апа! Ойбай, мен жек көріп атыран жақта алыңыз кәдімді. Хотя біреу жақсы көріп өріп қой сіз алыңыз, апа, я. Я, ау! Апа, сосын шыққан соң бөлсеңіз шыққан соң. Бір қол соғып, қол шөметтей қойыңызды. Атенесімен тұратын, ерте тұрып Атенесіне шай беретін келіндер бар ма залда? Бар ма? Келіңдер. Атенеңізге ерте тұрып таңертең нешеде шай бересіз? 9-да. 9-да? Ошын мен тұрғанда шай ішеді десейші. 8-де тұрамын, 9-да оларды. А, бір қол соғай, қошемет. 9-да. Неше жыл Атенеңізбен тұрасыз? 8 жыл. 8 жыл. Атенеңізге таңертең тұрып ертеде нешеде шай бересіз? 8-де. Бір қол соғай, қошемет. Ей, айналайын келін. Иә, сен бүгіннен ертеңнен бастап сағат 7-де тұр, ол кісілер 8-де тұрады сосын. Сәлем бердік. Қандай пәннен бересіз? А? Ұялып қалған дейсіз, ата-енеңізбен неше жыл тұрасыз? 10 жыл. 10 жыл. Таңертең ерте тұрып нешеде шай бересіз? 6-да. 6-да, қол соғайық. Ахмет. Екі, өзің тұрып шай беретіндей қуанып отырсың ба? Ууу деп қойды ғой. Ал, кім? Айналайын, оказывается, сен ұйықтап қалады екенсің ғой. Иә. Ал, келіндер, қош келдіңіздер. Неше жыл атеңізбен тұрасыз? 17 жыл. 17 жыл, қол соғайық. Таңертең нешеде тұрып шай бересіз? Өзім 7-де тұрамын, ол кісі 8-де тұрады. А, бір қол соғ. 8-де сағат, 8-де. Мына кісі сағат 6-да тұрып шай береді екен. Иә, өтірік айтып отқан жоқсың ба? Точно ма? Түрің что-то подозрительно сені көрді. Келдіңіз. Неше жыл атеңізбен тұрасыз? 15. 15 жыл, қол соғайық. Таңертең нешеде тұрып шай бересіз? 7:30-да. Кішкене ұйықтап қалады екенсің де, иә? Иә, бір қол соғып қошемет деп қойыңыздар. Атыңыз кім? Индира. Индира. Точно атеңізбен тұрасың ба? Точно ма? Не мінезін көрсетіп тұрсың ба? Ал, қалжыңдап жатырмын. Индира таңертең сағат 6:30-да тұрады екен. Подтверждать ететін біреу бар ма залда? Не, бәрің бір үйде тұрасыңдар ма? Енесін танимыз? Танимыз. Үйді мектептің қасында? Сендер шай сол алдына келіп қарап тұрасыңдар осы шай беріп жатыр екен деп бәрің біреу. Айтып өтірікке жатып алғансыңдар бәрі. Ал, Индира дедің ба? Индира, маған дейсі, саған да 10,000 теңге сыйлығымыз бар. Дастанаға дейсі.
Нұрлан аға. Жоқ. Я, мәди. Мынаға вообще қиналып атқан жоқ бар ғой. Бір қол соқ, бір шеп деп қойыңыздар. Аға, что там? Ағаға бір қол соқ қойыңыздар. Ағаға бір қол соқ қойыңыздар. Негіз аға, мен шынымды айтайын. Сценарий бойынша, ойынның соңында әңгіме айтып, ертегі айтып, өтірік ақша қайтып жинап беруім керек еді негізі сізге. Мен шындығымды айтайын аға. Апама беріп қойдым 30 мың теңге. Енді ол кісіден ала алмаймын аға, ренжімеңіз. Ренжімеңіз. Я, сондықтан апамда қалсын, ол кісі қуанып қойды енді, қайтып алып қоямын қазір енді. Бір той болып жатсаңыз, кетіп мен келемін 30 мың теңге түсіп. Бір қол соқпашы деп қойыңыздар аға. Рахмет, рахмет. Мен ардақты ағайын, не үшін мінекей аяулы бүгінгі тойға ерте келіп отырған қонақтарымызға сыйлық беріп отырмыз. Көп құсақ көтерген аналарға сыйлық беріп отырмыз. Және де ата-енесімен тұратын, тұрып таңертең шай беретін келіндерге сый-сияпат жасап отырмыз. Құдай қаласа, шаңырақтарыңызда той болса, кешікпей келетін ағайын туыстарыңыз көп болсын, Құдай қаласа, аман болсын. Көп құрсақ көтеретін шаңырақтарыңызда ұл-қыздарыңыз, келіндеріңіз көп болсын, Құдай қаласа, иә. Сондықтан мінекей әр қайсыңыз келін түсіріп, келіндеріңіз ерте тұрып, қызметтеріңіз жасайтын шаңырақтарыңызға иманды ибалы келіндер көбейсін. Бір қол соқ мұшып деп қойыңыз. Ақиқ ақын Қадыр Мырзағали әкеміздің бір тамаша ана деген өлеңі бар. Бәрі дана бір өзіңнен басталды. Сен деп жаздым алғаш көлең дастанды. Қуандым ба? Өзің бар деп қуандым, жыладым ба? Өзің жоқ деп жастанды. Бәрі дана бір өзіңнен басталды. Жанарыңнан көрдім алғаш аспанды. Еркелесем бір өзіңе еркелеп, жасқандым ба? Тек өзіңнен жасқандым. Алғашқыда молда сендік істеді. Ақ сүт берген қашанды үміт күтеді. Отанымның өзі сенен басталып, жауларыма жеткен жерден бітеді. Ақында туған анадан, батырда туған анадан. Хазіреті Мұхаммед анамды құрмет санаған. Анаға мәңгі борыштар дүниедегі бар адам. Аналарымыз аман болсын. Мінекейіңіз.